үйде өте аз уақыт боламыз. Bir aydan bir аптасы үйде болсақ, соның өзі үйрендік бойынша айтқанда. Қанша үйренгенмен, отбасында саған әрдайым ойлап, сағынып жүресің. Көңіл көтеріп, қуанышты көңіл күймен жүруге тырысам. Үйде қандай жағдай болмасын, қандай қиын жаттығу болмасын, үйге келгенде күліп келіп, осы бала шағамды көңілдерін көтеріп, мені осы азғанда бір апта көремін, мысалы, сол бір апта ішінде тек қана осыларды қуантуға, қыдыртуға, соларға көп уақыт бөлуге тырысам. Қамшыбек Қоңқабаев 92 келіден жоғары салмақ дәрежесі. 1991 жылы 18 қарашада дүниеге келген. Токио Олимпиадасының қола жүлдегері, әлем чемпионатының 2 дүркін күміс жүлдегері, Қазақстан Республикасына еңбегі сіңген спорт шебері, жеке бапкері Сейітжан Төкенов. Жеңіс бір бөлек, бізге баланың амандығы бір бөлек шынына келгенде. Соққы тиіп кетпесін өзіңе абай бол. Солды ғой мен көп айтатын ата-ананың. Жарыс болғаннан кейін бірде жеңіс болады, бірде жеңіліс болады. Амандығын тілейміз ғой. Жарысқа кеткенде де, жол жүріп кеткенде де. Сол тілеуін тілеп үйде отырамыз. Амандық сен барып келсін деп. Әлі бала ғой. Өзіме мысалға бала көрінеді. Балаша сөйлейміз енді. Айналамыз, толғанамыз, ана болғасын. Ташынтайым деп еркелетемін. Қандай ата-ана енді баласын жарысқа кетіп баратқанда бәрі ойлайды ғой, бірінші орын алып келсе екен Аллаға. Олимпиаданы жеңіп алса екен, өзінің арманы ғой енді Олимпиаданы алу. Сол арманын Аллада қалап жеткізсе екен деп тілектес болып отырамыз. Қаласа ертең Азиядан бірінші орын алса екен деп тілейміз Алладан. Арманына жетсе екен деймін мен. Барлық арманым сол. Әрине өзімнің жаңағындай баярға шығып келе жатқан қарсыласым қатысады, Құдай қаласа бақада. Реванш алып, Құдай қаласа қазақ елін қуанту үшін ғой барлығы. Одан бөлек жақсы боксшылар бар негізі, Азияның өзінде де мықты. Сондықтан тек ол емес, басқа да қарсыласқа бәріне дайын болу керекпіз. Бұлай өмірде жақсы жігіт қой, әке-шесінің тәрбиесін алған, жақсы отбасынан шыққан. Бокс жағына келетін болсақ, енді басқа ауыр салмақта боксшыларға қарағанда бұл өзі салмағы жеңіл оларға қарағанда. Жеңіл қимылдайды оларға қарағанда. Икемділігі ондай ерекшеліктері бар. Азия ойындарында бұл біріншіден Олимпиада ойындарына путевка, лицензия ойнатылады. Анау мықты, мынау деген болмайды. Енді кімге болса да жақсы дайын болып шығуымыз керек. Психологиялық тұрғыда болсын, физикалық тұрғыда болсын, техника, тактикалық тұрғыда болсын, соның барлығына жақсы дайындалуымыз керек. Құдай қаласа қазақ елін қуанту үшін ғой барлығы. Енді ол жерде ұтылу үшін ешкім бармайды. Командадағы барлық жігіттер бар, біз бар, ағайындар бар. Барлығымыз настроимыз, тек қана командалық есепте бірінші орын қазақ елін абыройына сақтату, ағайындардың, барша жанкүйерлердің осы бізге сеніп отқандардың сенімдерін, үміттерін ақтау. Сондықтан барымызды, жанымызды саламыз, Құдай қаласа елін қуанту мақсатында. Боксшылардың Азия ойындарындағы жеңістерінің тарихы 92 келіден жоғары салмақ. Аса ауыр салмақта қазақ боксшылары 5 бірдей медаль алған. Алғашқы жүлде алтында 1998 жылы Бангкокта Мұхтархан Ділдәбеков жеңіп алды. Кейін ол Пусан 2002 және Доха 2006 ойындарында тағы 2 күміс медальға қол жеткізді. Сосын Иван Дычконың кезегі келді. Гуанчжоу 2010-да ол күміс, ал Инчхон 2014 додасында алтын алды. Джакарта 2018 ойындарында бұл салмақ болған жоқ.